Саламатсыздар, мухаммед студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы Java негізгі операторлары. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар: операторлар, ажыратқыштар, айнымалылар, типтер, салыстыру операциялары, меншікті операторлары. Java тілінің алфавиті әріптерден, ондық сандардан және арнайы таңбалардан тұрады. Латын әріптері ASCII стандартында кодталған, орыс алфавиттерінің әріптері Unicode стандартында кодталған, UTF-16 кодталған, сондай-ақ басқа әдісбектерімен кодталған тиісті таңбалар әріптер болып саналады. Әріптер мен сандарды айнымалылардың, әдістердің және бағдарламалау тілінің басқа элементтерінің идентификаторлар ретінде пайдалануға болады. Орыс алфавитінің идентификаторларында кейбір жағдайларда проблемалар туындауы мүмкін. Бұл таңбалар сұрақ белгілері түрінде көрсетіледі. Әріптер ретінде орыс алфавиттер символдарының бір бөлігі ғана қарастырылады. Орыс алфавиттерінің қалған рәміздер арнайы рәміздер. Олар Java тілінің операторларының бөлгіштері ретінде қолданылады және идентификаторлардың құрамына кіре алмайды. Яғни Java-ның идентификаторлары төмендегідей: латын әріптері, яғни бас әріптер, оның жолдық әріптер, кіші әріптер, қосымша әріптер, яғни ASCII кодындағы қосымша әріптер, ол астын сызу белгісі, доллар белгісі, орыс алфавитінің әріптері, бас әріптері, жолдық әріптер, строчный деп айтады, және ондық сандар, 0-ден бастап 9-ға дейін. Түйінді сөздер: Java тілінде идентификатор ретінде қолдануға болмайтын кілт сөздер бар. Олар константа және go-to кілттік сөздері. Олар қолданылмайды, бар болғанымен оларды пайдаланған уақытта компиляция кезінде қате пайда болады. Және бір айта кететін жайт, түйінді сөздер сіздерге белгілі C, C++ программалау тілдерінде осы кілттік сөздер пайдаланылды, мағыналары сол күйінде қалады. Жалпы Java тілдің алдында да айтылған болады, алдыңғы дәріс сабақтарында C, C++ программалау тілдері негізінде жасалған. Яғни оның барлық команда форматтары, оның түйінді сөздеріне келсек те, оның барлығы да осы Java тілінде сақталады. Басқару реттілігі: мәтінді қалыптастыру символдары. Кейде жол константаларында бағдарлама мәтінінде бағдарлама мәтініне әдеттегідей енгізілмейтін таңбаларды қолдану қажет. Мысалы, тырнақшалардың таңбалары, сұрақ белгісі, сондай-ақ әртүрлі арнайы таңбалар. Бұл жағдайда басқару тізбегі қолданылады. Кері слэш немесе қиғаш сызықтың символы, одан кейін бір басқару символы. Келесі кестеде Java-да қолданылатын басқару тізбектері көрсетілген. Яғни атап айтатын болсақ, слэш b бір таңбаны артқа қайтару, f жаңа бетке аудару, n жаңа жолға аудару, r жолдың басына оралу, t горизонталь табуляция, v вертикаль. Келесі бір тырнақша, екі тырнақша, кері қиғаш сызық, сұрақ белгісі, Unicode таңбасын кодтауды бастау. Басқару тізбегі Unicode таңбалары. Басқару тізбегінде бірнеше таңба болуы мүмкін. Мысалы, ұлттық әліпби таңбаларын U реттілігімен кодтауға болады. Одан кейін UTF-16 немесе UTF-8 код кестелері үшін 16-лық кодтауда таңба коды жүргізіледі. Яғни төменде мынадай мысалдар келтірілген. Міндетті түрде слэш белгісі, U операторы және де 4 таңбалы сан жазуымыз керек. Ол таңбалардың жағни өзіндік жаңағы белгілеулері бар. Аталған мысал, бірінші мысалымыздағы ол 0 менен 9 аралығындағы сандарды береді. Яғни келесі A менен Z-ге дейінгі әріптерді бізге тізімдеп экранға шығарып береді. Идентификаторлар: айнымалы, ішкі программа, функция және бағдарламау тілінің басқа элементтерінің атаулары. Идентификаторларда тек әріптер мен сандарды қолдануға болады, ал біріншісі әрдайым әріп болуы керек. Оның ішінде астын сызу және доллар белгілері міндетті түрде болуы қажет. Содан кейін әріптер мен сандардың еркін тіркемесі болуы мүмкін.
ұлттық алфавиттердің кейбір белгілері әріптер ретінде қарастырылады және оларды идентификаторларды қолдануға болады. Бірақ кейбіреулері бөлгіш таңбалар ретінде қолданылады және оларды идентификаторларды қолдануға болмайды. Бірақ та қай жағдайда да біздер идентификатор ретінде міндетті түрде латын әліпбиін қолданатын боламыз. Java тілі регистрге сезімтал. Бұл идентификаторлар таңбалардың қай регистрде терілетіне сезімтал екендігін білдіреді. Я жоғарғы, я төменгі. Мысалы, кіші әріппен I бір және бас әріппен I бір атаулар әртүрлі идентификаторларға сәйкес келеді. Бұл ереже C++ тілдерін үйренгендерге таныс. Java-дағы идентификаторлардың ұзындығы кез келген. Сонымен идентификатордың ұзындығы қандай болса да, NetBeans компиляторы дұрыс жұмыс істей алады. Айнымалы мазмұны өзгеруі мүмкін болатын жады ұяшығы. Айнымалы деп жарияланған кезде, алдымен айнымалы түрі, содан кейін берілген айнымалы идентификатор көрсетіледі. Түрді көрсету компиляторға ұяшықтың өлшемін, сондай-ақ осы типтегі айнымалылар мен мәндердің рұқсат етілген ережелерін орнатуға мүмкіндік береді. Java-да бір қатар алдын ала анықталған түрлер бар. Яғни олар бізге белгілі int, бүтін сан, float, нақты сан, boolean, logical, object Java-ның ең қарапайым объекттері. Және тағы басқа бар. Сонымен қатар кейінірек айтылатын жеке объект түрлерін орнатуға болады. Оларды кластар деп атайды. MyTyp бір түрі бар, A1 және B1. Айнымалыларын жариялау келесідей MyTyp 1, A1, үтір B1. Сонымен қатар MyTyp 1 бұл айнымалылар түрінің атауы. Ендігі мысалымыз int типті J айнымалысын жариялау келесідей int, онан кейін бос орын белгісі J үтір нүкте. Типтер анықталған және пайдаланушылық бола алады. Мысалы int алдын ала анықталған түр ал MyTyp пайдаланушы типі. Айнымалы жариялау үшін арнайы сөз қажет емес, ол түр атауы берілген айнымалы есімдердің алдында жазылады. Айнымалыларды жариялау оларды инициализация мен бастапқы мәндерді тағайындаумен бірге жүруі мүмкін. Мысалы қарастырайық. I1 және I2 бүтін айнымалы туралы осындай мәлімдеме мысалы келтірейік. Int I1 тең болады 5-ке түрінікте. Int i2 тең болады мен 78-ге, немесе оны үтір 2 айнымалының да типі бірдей болғандықтан оны үтір арқылы тізбектеп жаза аламыз. C++-ке тән i1 тең i2 тең 5 түрін тағайындауға мұнда тыйым салынған. Айнымалыларды жариялаған кезде оларды өрнектері мен тағайындауларда қолдануға мысал болады. Мысалы айнымалы мән болуы мүмкін. Айнымалы меншіктелуі мүмкін өрнекке, немесе айнымалы бірді айнымалы екіге меншіктеуімізге болады. Тағысын тағы сол сияқты. Және мына мысалда көрініп тұрғандай, I1 айнымалысына I2 қосылған 5 көбейту I1 айнымалары меншіктелген. Примитивті типтер. Бұл деректер бір жады ұяшығында болатын және бұл ұяшықта ұяшық жоқ. Сілтеме түрлері жады ұяшығында деректердің өздері емес, тек осы деректердің мекен жайлары, яғни деректерге сілтемелер бар деп аталады. Сілтеме айнымалысына тағайындау кезінде деректердің өзі емес, жаңа мекен жай енгізіледі. Бірақ сілтемелік айнымалыларда сақталған мекен жайға тікелей қол жетімділік жоқ. Бұл деректер қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін C++ Pascal тілдерінде олардың мекенжайлары бойынша деректермен жұмыс істеуге тән, байқаусызда қателерді жою тұрғысынан да ақпаратты қасақана бұзу мүмкіндігін жою үшін де жасалады. Егер сілтеме айнымалыға сілтеме берілмесе, онда null символдық атауы берілген нөлдік мекенжай сақталады. Java-да барлық түрлер примитивті және сілтемелі болып бөлінеді. Примитивті типтерге келесі алдын ала анықталған типтер жатады. Byte, short, int, long, char, бүтін сандық түрлер, өзгермелі нүктелі форматтағы деректер, float, double, сондай-ақ boolean түрі және enum сөзінің көмегімен жарияланған тізім түрлері.
Java-ның барлық басқа түрлері сілтемелік болып табылады. Java-да идентификаторларда әріптер регистрі туралы келесі келісімдер бар. Примитивті типтегі атаулар төменгі регистрде жазылуы керек, яғни кіші әріптермен. Мысалы, int, float, boolean, тағы басқа. Сілтеме типтерінің атаулары бас әріптерден басталу керек, содан кейін бір сөзден тұратын атаулар үшін барлық басқа әріптерді төменгі регистрде жазу керек. Мысалы, object, float, boolean, collection, renable. Бірақ егер атау күрделі болса, атаудың жаңа бөлігі бас әріппен басталады. Мысалы, gbutton, gtextfield, gformatted textfield, mytype және тағы басқа. Float кіші әріппен және float үлкен әріппен бұл екі айнымалы әртүрлі екенін ескергеніңіз жөн. Java тіл әріптер регистріне сезімтал. Айнымалылар мен әдістер үшін бір сөзден тұратын атаулар төменгі регистрде жазылуы керек. Мысалы, I, G, Object 1. Егер атау күрделі болса, атаудың жаңа бөлігі бас әріппен басталып, My Variable, gbutton және тағы сол сияқты. Тұрақты атаулар жоғарғы регистрде жазылуы керек. Оның құрамына кіретін құрамдас бөліктерді астын сызу белгісімен бөлу керек. Мысалы, ace, нүкте min value, double max value, тағысын тағы. Астын сызу таңбасын атаудың құрамдас бөліктерін тек тұрақты және пакеттік атауларды бөлу үшін пайдалану ұсынылады. Примитивті түрдегі айнымалы деректерді сақтайтын ұяшықпен анықталуы мүмкін. Оның әрқашан аты бар. Примитивті типті айнымалыға тағайындау деректердің мәнін өзгертеді. Сілтеме айнымалылары үшін әрекеттер деректердің өзі емес деректерді сақтайтын ұяшықтардың мекен жайларымен жасалады. Мұндай қиындықтар не үшін қажет? Өйткені адам осы деректердің мекен жайларын емес деректерді сақтайтын жады ұяшықтарымен жұмыс жасайды. Жауап мынада. Бағдарламалар көбінесе динамикалық түрде жасалған және жойылған деректерді қажет етеді. Олар үшін айнымалылардың қажетті санын алдын ала жасау мүмкін емес. Өйткені бұл сан бағдарламаны жазу кезінде белгісіз және пайдаланушының таңдауына байланысты. Мұндай деректер динамикалық құрылған және жойылған ұяшықтарға орналастырылуы мүмкін. Бұл ұяшықтармен тек анықтамалық айнымалылардың көмегімен жұмыс істеуге болады. Java сілтеме түрлері нысанды бағдарламалауда қолданылады. Атап айтқанда жолдармен, файлдармен, пайдаланушы интерфейс элементтермен жұмыс істеу үшін. Барлық пайдаланушы түрлері тізім түрлерінен басқа сілтеме болып табылады. Оның ішінде жол түрлері де бар. Қорыта келетін болсақ, Java тілі регистрге сезімтал. Java бағдарламаларының бастапқы кодтары Unicode-тың таңбалар тізбегі ретінде терледі. Басқару тізбегі әдеттегі түрде бағдарлама мәтініне енгізілмейтін таңбаны пайдалану қажет болған жағдайда қолданылады. Қарапайым басқару слэш символынан басталады, содан кейін басқару символы болады. Арнайы таңбалар Java тілінің операторлары мен бөлгіштері ретінде қолданылады және идентификаторларға кіре алмайды. Арнайы таңбалар қарапайым және күрделі. Олар операторларда мәтінді пішіндеу үшін және бөлгіштер ретінде қолданылады. Идентификаторлар бұл айнымалы, атаулар, процедуралар, функциялар және тағы басқа. Идентификаторларда тек әріптер мен сандарды қолдануға болады, ал біріншісі әрқашан әріп болу керек, содан кейін әріптер мен сандардың ерікті комбинациясы болуы мүмкін. Java-дағы идентификатордың ұзындығы кез келген. Назарларыңызға рахмет.